Кенжебек пен Айгерімнің таныстығын көріп жатырмыз. Қалай болды екен, қазір білеміз. Назеркенің сөзді білген едім. Айта ғой, жалғастырасың ба? Жалғастыра ғой. Сол менімен ақылдасып, қандай бір сый жасасам болады деген бір мен керемет досымның жас шағына айтып жіберейін деген. Бәрін айта береді екен, отырып бар ғой. Енді бірдеме айтпаймын саған. Мен сені мақтап отырмын. Мен сені мақтамаймын, мен сені мақтанамын, Кенжебек. Сосын айтайын деген, менде ниет жақсы, керемет жұп болса, күшті болады. Ниет әдемі, көрікті болып отырсыз бүгін. Маған ұнаудыңыз. Иә, шынымен келгенде сыйлық алып келдім. Маған рахмет көңіліне. Мен күткен жоқпын ондай сыйлық деп. Қандай сыйлық ол? Айтпаймын деймін. Неге айттың онда бізге? Жақсы әдемі сыйлық. Жарайды, құпия болып қалсын. Айтпаймын дейді ғой. Айза айта ғой. Жоқ, құпия деді ғой, значит айтпаймыз. Пікір айтқым келіп отыр. Айгерім, шынымен де сізге өте-өте қатты ризамын. Қазақтың шынайы, қарапайым қызы екеніңіз көрініп тұр. Өте тәрбиелі, өте сыпайы, мәдениетті, образованный дейді ғой. Соның барлығы сіз деп білеміз. Сондықтан да сізге сәттілік тілеймін екеуіңізге. Жақсы әдемі жұп екеніңіз. Рахмет, рахмет үлкен. Айолым айта ғой. Айгерім, қош келдіңіз. Бүгін өте әдемі болып кетіпсіз. Сізге сұрақ қойын деген. Кездесу кезінде Кенжебектің қандай ерекше мінездерін байқадыңыз? Ерекше мінездері? Кенжебек, енді экраннан негізі басқалай көрінеді ғой. Мен мүлдем күткен жоқ ондай болады. Өмірде қандай екен? Өмірде жоқ. Өте қарапайым өзім секілді. Өзім нені атам, бұл да соның атады. Білмеймін бір. Барлығы жақсы, жігітке сай мінезі бар. Керемет. Басқа жігіттер секілді, ананы істемей, мынаны істемей деген нәрсе жоқ. Заманауи деген секілді, өзі де барлығын түсінеді. Жақсы. Барлығы заманға сай. Ағырке не дейсің? Айгерім, қош келдіңіз. Қош көрдік. Барлығымыздың көзімізге сіз керемет қазақтың идеал қызы болып көрініп тұрсыз дәл қазір. Және де сізге сұрағым, мысалы өзіңіздің бойыңыздағы ұнамайтын қасиеттеріңіз айтып берсеңіз. Ұнамайтын. Ондай қатты ұнамайтын қасиет өзімде бар деп ойламаймын. Енді қызғаншақ шығармын. Басқа жаман қасиет өзімде жоқ деймін. Ал зиянды әдеттерге қандайсыз? Зиянды әдетті мүлдем. Ондай нәрсе зиянды әдеттерге жоқпын. Шекпейді, ішпейді, құлға бармайды. Бар көрмеген. Енді Кенжебекке қояр сұрағым. Кенжебек, Айгерім айтып отыр, қызғаншақпын дейді. Соған қалай қарайсың? Қызғанғанда дұрыс шығар енді, бірақ қатты қызғанбайды енді. Я өзі де қызғаншақ екен де. Біреудің қызғанған жетеді, мен өзім әжептеуір қызғадам. Бір өзісіңізге тұрсаңыз. Айдесқа беріңіз, сұрақ қойғыз келіп тұрғыз маған. Қазір Жанеркеге беріп алайық, сосын. Айгерім, қош келдіңіз. Бір сұрағым бар. Ситуациялық сұрақ, мысалы, болашақ жарыңызбен сіз ұрысып қалдыңыз, болмаса енеңізден ауыр сөз естідіңіз, иә? Сол үйдегі барлық болып жатқан ұрыс керістерді сіз өзіңіздің әкешеңізге барып шағым айтасыз ба? Әлде қалай сол жағдайдан шығасыз? Өзіңіздің ойыңыз? Жоқ. Әкешіме ешқандай жағдайды айтпаймын, себебі ол өзімнің таңдауымен келген үй. Мен ол жерде жігітімнің үй жағын мен ешқашан жамандамаймын. Ол проблеманы мен өзім шешуге тырысамын. Сіздің ойыңызша еркек пен әйелдің құқығы деңгейі бір ма? Ау? Еркек пен әйелдің деңгейі бір ма? Онда жоқ енді еркекті сыйлаймыз ғой, еркекті үйдің отағасы деген секілді. Дұрыс, ақылдасып шешеміз. Дұрыс, айдос айта ғой. Өте дұрыс, мен көңілім толып отыр, тояттанып отырмын. Нағыз қазақ қызының портрет екенсің, мен оған ризамын. Сен сондай болмасаң да айтқан сөзің, ойыңның өзі ана көгілдір экранның ар жағында отырған қыздарға әсер етіп отыр, әсер етіп жатыр да. Сондықтан да саған ризамын, біз сені қолдаймыз. Иә, молодец, мына киімің, көйлегің маған өте тамаша, керемет ұнады. Жоқ, шынымен. Шын, рас. Осындай көйлек шығаратын зауыттар жасай берсін. Содан кейін Кенжебек бауырым, мен біліп отыр, мен сен өте, мен видный жігітсің, мен қазір сенен әдемімізім өтірік болатын, бүкіл 16 миллион халықты алдағаным болады, жақсы жігітсің. Бірақ білесің бәді, сен біздің оңтүстік жақтың несіне, жаңағыдай, салт санасына, дәл сен тұратын жерге, дәл осындай қыз өте
керемет және ана өзіміздің арамызда айтылатын тамаша өліп кетеді дейді ғой. Дәл сондағы сонда сен қазын айтасың. Шынымен айтасың. Ертең андай қыз алатын болсаң бар ғой, Кенжебек. Сен ана түріңді құртады, мен саған айтайын. Әдемі жігітсің ғой, ертең ұйықтай алмайсың, мен саған. Нервіңді құртады. Нервің құртқаннан кейін болды, тісің түседі, басқа да проблемалар пайда болады. Дұрыс па? Сондықтан осындай қыз ал, проблеманы шеш, болды. Қазір айтып тұр ғой мен. Қазір айтып тұр бүкіл халықтың көзінше, мен осындаймын, еріме қарсы келмеймін, анау мынау деп айтып отыр ғой. Ертең анау мынау болса көрсетесің записте, міне сен білесің ба алдында айналайын қарағым, есіңде ма осындай осындай деп едің ғой. Дәлелің болады дейсің ғой. Иә, анасы да ағалары да ешқандай саған келіп тақалып тиісіп сөз айтамайды. Рахмет саған айналайын. Ләззат айтабай, қош келдіңіз. Бүгінгі образыңыз иә шынымен де өте әдемі. Нұржан ағаға да сіз сияқты осындай қазақи портретте қыздар ұнайды екен жалпы. Бірақ жаңағы енді кемшілігіңіз деген кезде менде мүлдем кемшілік жоқ дегеніңіз кішкене өтіріктеу сияқты. Бәрімізде кемшілік бар ғой, күресу керек. Содан кейін мен Кенжебектің не сыйлағанын білем, айтайын ба? Шарф сыйлады. Сол айтайын деген. Керемет. Кенжебек, әйгерім, енді уақытымыз қысып бара жатыр, сондықтан енді жайылып әңгіме айта алмаймыз, сондықтан шешім қабылдайтын кез келді. Екінші кездесу бола ма? Болады, иә, оның соғыз батудың қажеті жоқ, кездесеміз. Керемет, сәттілік деймін сендерге. Әйгерім, рахмет, шығарып салайық сіздерді.